Қазақстан Республикасының 6-шы спартакиадасында грек-рим күресінен жерлестеріміз жүлделі оралды. Үш күнге созылған жарыс қорытындысы бойынша Шымкент қаласының командасы жалпы командалық есепте 121 ұпаймен бірінші орынды иеленді. Қалалық теміржол вокзалынан жеңіс тұғырынан көрінген Шымкент қаласының құрама командасын біздің түсірілім тобы да күтіп алды. Айта кетейік, жерлестеріміз дүбірлі додада да 2 алтын, 1 күміс, 5 қола медаль иемденген. Республиканың түкпір-түкпірінен жиналған кіл мықтылардың сайысынан жеңімпаз болып, алтын медальді қанжығасына байлаған жерлестеріміз 63 келі салмақта Мұхамедәли Мамурбек пен 130 келі салмақта Әлімхан Сыздықов қарсыластарына есе жібермей бірінші орынды иеленді. Ал жақсы нәтиже көрсетіп, күміс медальді Омар Сатаев алды. Сондай-ақ Әділхан Сатаев, Шамил Батыров, Ильяс Кучигов, Джохар Узаров пен Иламдор Сатаев қола медальді місе тұтты. Өткен жарысқа екі айдай дайындалдық. Негізі бірақ өзіміздің мақсатымыз осы болған. Спортты басталғалы осы жарыстарға осылай тыңғылықты дайындалып келеміз. Бірінші қарсыласым Шығыс Қазақстан облысының қарсыласым болды. Одан соң Маңғыстау облысыныңқы, Абай облысының балуаны болды. Одан кейін сауық финал тағы да Абай облысының балуаны болды. 20 команданың ішінде Шымкент қаласы бірінші орында келеді. 15 шақты бала күресті. Балдар жаңа айтып отырмын ғой, бәрі өз нәтижесінде. 63-тегі жаңа Мұхамедәлі баламыз өте шет тамаша күреші. Бірінші периодымызды бәрін басымдылыққан Әлімхан баламыз да солай. Қағамына 5 қолаған балдарымыз да. Енді тамаша, тамаша ауызы бішіліп. Жақсы болды, жақсы күресіп шықты бәрі.